أبو بكر الصديق كان لا يحب أن يتقدم حتى يصلي بالناس. لماذا؟ هو لا يحب هذا حتى لا يعني مثل ما نقول اليوم التصدر. نعم. أبو بكر الله رزبوسن رضي الله عنه ол типті адамдарға имам болуды ұнатпайтын еді. Өйткені ол өзінің табиғатынан және адамдардың алдында жүру, яғни басшы болу, сондай нәрселерді жетекші болу сондай нәрсені ұнатпайтын еді. Лакин عندما مات النبي صلى الله عليه وسلم صعد المنبر صعد وخطب في الناس لانه عرف انه هذا الموقف لابد يقوم وعليه وجوبا ان يصعد ولم يبالي بأحد في دين الله يقول اللي يقوله هو يريد الخلافة ويريد كذا التمس رضا الله سبحانه وتعالى براق پیغمبرمز صلى الله عليه وسلم قايتس болған кезде ол ана жерден мына жерден ол мінберге шығып сол кезде ешкімнің рұқсатын алмай шығып сөйледі өйткені ол жерде ол білді осы мен сөйлейтін кез және ол біреу ол туралы міне халифа болуды қалабатыр деп адамдар айтады ғой деген нәрсені ол не істеген жоқ ол ойлаған жоқ көңіліне алған жоқ өйткені оның бірінші мақсаты аллахтың разылығы еді аллахтың разылығына жету еді өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан кейінгі болған жағдайда адамдарды исламның дінінде ұстап қалу еді إذن بعض المجالس لابد أنك تتكلم لا تترك الكلام لأهل البدع نعم حتى لو يقول عنك الناس ما يقولوا التمس رضا الله طور сондықтан да кейбір мәжілістерде сондай бір уақыттар болып қалса бидғаттың иелеріне сөз алмау үшін оларға сөз тимеу үшін сен сөйлеуің керек саған адамдар не деп айтса да сен бір мақтанып атыр немесе сенің мақсатың Аллаһтың разылығы болу керек يرضى عنك الله ويرضى عنك الناس егер Аллаһ сенен разы болса адамдар сенен разы болады